Хабарын жалғастырамыз. Көлік апатынан қаза табатындар азаймай тұр. Бүгін алматылық полицейлер жол көлік оқиғасының құрбандарын еске алды. Біріккен ұлттар ұйымы бекіткен шара жыл сайын қарашаның үшінші жексенбісіне тура келеді. Апаттан сау тамтығы қалмаған көліктерді тиеп, әкелген жол сақшылары қайғылы оқиғаның алдын алу үшін түрлі қадамдарға баратынын айтады. Ал жолдағы шырғалаңнан қаза тапқандарды еске алу кезінде бір минуттық үнсіздік жарияланып, аспанға қара шарлар ұшырды. Артынша қираған көліктермен қаланы аралаған полицейлер осылайша жүргізушілерге ой салып сақ болуға шақырамыз дейді. Алайда Алматыда жол көлік апаты азайғанымен одан ажал құшатындардың саны артқан. Алматы қаласының өзінің статистикасын айтатын болсақ, биылғы жылда осы 10 айдың ішінде 3,5 мыңнан астам жол көлік апаты болып, соның салдарынан 114 адам қаза тапты. Соның ішінде 10 жасөспірім балалар, 4,5 мыңнан астам адам жарақат алды.